Мынау кезінде ата-бабаларымыз, билеріміз қаншама соғыстың, қаншама жаудың бетін бір ауыз сөзбен қайтарып отырған. Ақылсыз атқа қонса атасын басып кете жаздайды дейді. Сондықтан мынау кез келген мәселені ақылдықпен, парасаттылықпен қарайтын болсақ, оңай жолмен шешуге болады. Мынау текті қазақтың ұрпағы екенімізді көрсетіп, ақылдылығымызды көрсетіп, кез келген жағдайда сабырлық танытқанымыз дұрыс бауырлар. Әр жастың, әр ұрпақтың бойында әр қазақ менің жалғызым деген түйсік болу керек. Қазақты жамандама, қазақ бала, халық қой қазақ деген азақ қана. Мәңгілік ай астында жер үстінде қазақтың жанашыры қазақ қана.